Елімізде 5 бірдей вице-министрдің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев мәлімдеді. Құлқы қамын күйттегендер қазір тергеліп жатыр. Одан бөлек 5 комитет төрағасы мен олардың орынбасарлары квазимемлекеттік ұйымдардың менеджерлері де күдікке ілінген. Түрлі дәрежедегі 210 басшы қылмыстық жауапкершілікке тартылды. 722 адам сотталды, оның ішінде бір облыс әкімі, 4 облыс әкімінің орынбасары, 2 жауапты хатшы, 2 комитет төрағасы, 1 елші, 5 судья, 10 аудан әкімі және олардың орынбасарлары бар. Одан бөлек 5 вице-министр мен 5 комитет төрағасы және олардың орынбасарларына сонымен қоса квазимемлекеттік сектордың 5 топ-менеджеріне қатысты қылмыстық істер тергелуде.